Assalamu alaikum. Kunun ahmetli uakayamdi jañaqlar men efirde xabar. Dastlab bağdarlamamızın qısqaça mazmunu haqqında. Ülkemizde Nauruz napesi. Örp-adetlerimiz benen qadriyatlarımız janlanuşu bayram ruhu Şımbay rayonunda özgeşe. Suda önemleuşi teknologiyalardı engizu uşun subsidiyalar ajatladı. Zamanagoy usullardı kollanudun ahmeti haqqında. 15 март тутунуучулардын укуктарын коргоо күнү. Тутунуучу сыпатында биз укуктарыбыздан пайдаланып атырмызбы? Багдарламабызда мени болсо һәм башка да хабарлар орун алган. Жасырарлык жок. Бүгүн халкыбыз тарапынан айрым депутаттардын силери канааттандырарсыз деп бахаланып келинди. Лекин элибизди социал-экономикалык жактан жедел ровожландырууда алардын да басламалары ахметтүү экенин көрүү мүмкүн. Маселен, 2022 жылдын 9-19 март күндөрү депутаттардын белсенділигин таминдөө боюнча ахметтүү 10 күнлүк белгилеп алынды. Демек, депутаттык топ агзалары тарапынан аймактарда кандай жумуштар амалга ашырылып жатыр? Азыр усакында. Ахметли 10 күнлүктүн тикарга максаты неден ибарат? Бунун тикарга максаты Өзбекстан Республикасы президентинин Өзбекстанды ровожландыруу стратегиясы парманынын мазмун маанисин ахметин халкка кеңинен түшүндүрүү. Сондай-ак Өзбекстан Республикасы президенти Карапакстан Республикасы сапарында болуп, оган муапык 16 санлы протоколу кабыл этилди. Мне ушу Өзбекстан Республикасы президенти тарапынан Карапакстан Республикасына аймакларда социалдык, экономикалык, маданий тарабында ровожландыруу боюнча бир канча вазифалар белгиленди. Ушу вазифалардан келип чыккан алда депутатларга аймакларга барып, өзлөрүнүн районуларына, эки өзлөрүнүн округларына тийиштүү сену керек болгон маселелерди халыкка жеткизүү. Ам хакыйкаттан да депутатлар ушу ахметтүү 10 күнлүктө мынки Наурыз байрамы арапасында турбуз. Ушу бахар байрамы арапасы мынки көк алландыруу маселелеринде кеңинен өзүнүн аймакларында жумуштарды амалга ашыруу, ягъни жасыл маканга айландыруу. Хакыйкаттан да депутатлар өзүнүн депутатлык вазифаларына келип чыккан алда аймакларга барып, кем таминдеген чыңараклары көрүп, алардын ахвалынан хабар алуу. Сонун менен биргеликте сол макан бухаралар жыйынында аялдар дептери, темир дептери, жаштар дептери менен кандай иш-чаралар амалга ашырылып жатты. Мине соларда белсене катнашуу вазифалары белгиленди. Себеби депутатлар бул жамияттык катаалоодо амелге асырууда мамлекетибизде болуп аткан реформалардын низамдуу түрдө амелге асырууда жакындан жардам береди. Ахметли 10 күнлүк тек ушу 10 күнлүктө эмес, сол өзүбүздүн депутаттык даврыбызда тикелей белсене катнашууда буларга вазифалар белгиленип берилмекте. Республикамызда Өзбекстан Республикасы Алий Мажлиси Сенатына 6 сенатор, Карагалпактан Республикасы Жухара Кенесине 65 депутат, ал халык депутатлары халы һәм район кенеслеринде 425 депутат жумыс алып барып жатыр. Бүгүнкү күндө һәр бир депутат өз сайлоо округинде сайлоочулар менен ушурасып, 2022-2026 жылдарда жаңа Өзбекстанды ровожландыруу стратегиясы аккындагы парманынын мазмуну һәм ушул тикарда белгилеп берилген бир катар вазифалардын орлануу боюнча Her bir aymak oralarga barıp, kadagala üsleri menen birge aymaklardı jasıl makanga aylandıruda da öz belsenliklerin körsetip atır. Usunday lajlardın naubettegisi Xanlıkol rayonundagı Nauruz aul pıkralar jine aymağında jasıl makan uluma milli joybarı şengberinde meyveli terek nallerin oturuzlu üsleri menen davam etti. Сондай-ак үстү күннүн өзүндө Наурыз байрамы карсаңында райондагы майыплыгы болгон нуранилер, багуучусун жоголткан, өзгөлөр жардамына мутаж, кем таминденген шаңарак агзаларынан кабар алынып, байрам менен кутлуктады. Алардын мурожатлары, пикир усунуштарын тыңдады. Ахметли 10 күнлүк давам этеди. Kolaylı hem neticeli. Bu usul köbürek su jetispeuchiligi maşkalası global meselege aylangan bugünkü dövrde oga da zarur. Egisli jerlerde suğaru menen baylanıslı her kanday otomon su tarauhan egelerinin etibarında. Äsiresе bunda su tejeuchi технологияларды кеңінен колдануу анағұрлым нәтиже беріп атырғалығын көруі мүмкін. Мемлекетіміз басшысы тарапынан қабыл етілген ауыл қожалығында су тежеуші технологияларды енгізуді елде жетілдіру лажлары ақындағы қарары бұл бағдардағы жұмыстарды және де жаңа басқышқа көтеру мүмкіндігін береді. Қарар тикарында республикамызды әмелге асырыла бастаған жұмыстар ақында кәсіп иесіміз сөз етеді.
Тарауда әмелекке еңгізіп атырған жаңа инновациялар. Су жетіспеушілігі машқаласына шешімі сыпатында тән алынған су тежеуші технологияларды кең түрде еңгізу мақсетінде ымканиятлардың берілуі мәселеге реал көз қарас болды. Мемлекетімізде су жетіспеушілігімен байланысты жағдай жылдан жылға құрамаласып атырғалығы мәлім. Соңғы 10 жылда, мысал үшін, Өзбекстанда су көлемі 12%-ке кемегерлігін мағлұматлардан көру мүмкін. Су тежеуші технологияларға субсидия берілуі нәтижесіндегі әмели жұмысларға талау жасайды. Он болсақ, 2017-2021 жылда республикамызда жамы 650 000 гектардан артық майданда су тежеуші технологиялар енгізілді. 350 000 гектарға жақын жерлерде тамшылатып амжаулатып суғару технологиясы кең пайдаланылды. Ауыл қожалығында суды тежейтуғын технологияларды енгізуді еледе жетілістіру үләжілер хаққындағы президент қарарының қабыл етілуіменен 2022 жылда 47 000 гектар майданда суды тежейтуғын технологияларды енгізу арқалы судан пайдалану нәтижелілігі артады. Оған көре 2022 жылдың ақырына шеке мемлекетіміз бойынша кемінде 230 000 гектар жер тамшылатып суғару, 28 000 гектар жер майдаларын жаулатып суғару, 2 000 гектар ауыл қожалығы егістік майдаларында диск секретлі суғару системасы енгізіледі. 218 000 гектар егістік майдалары лазерлі үскене жәрдемінде тегістеледі. Мәзкур қарар білен республикамызды су тежеуші технологияларыны рожлантырыш үшін махаллилаштырыш дәрежесіге жүді кәтті итібар қаратылды. Яғни, республикамызды бұ сақыға итібар қаратылгүнге қадар, яғни 19-18 еліге республикамызды бар еуғы 2-3-та mahalli korxona faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib mazkur korxonalar 45 tadan ortdi. 2020-22 yilda ushbu mahalliy ishlab chiqarish sanoati respublikamizda ya'ni 50 taga yetkazilib, mahalliylashtirish darajasi bir yilda 200 000 gektar maydonni qamrab oladi. Respublikamizda suv tejovchi texnologiyalarini joriy qilinib qamrab olingan maydonlar haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsam, bu respublikamizda sug'oriladigan maydonlarni qariyb 17%-ida suv tejovchi texnologiyalar orqali sug'orilmoqda. Ya'ni agar bu xorijiy davlatlar, qo'shni davlatlar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, bu Markaziy Osiyo davlatlari ichida O'zbekiston Respublikasi bu bo'yicha yetakchilik qilmoqda, ya'ni birinchi o'rinda. Dunyo mamlakatlari ichida qamrab olish bo'yicha 16-chi o'rinni tashkil etyapti. Shuningdek, oldimizda yana bir muammoli masala turgan edi, ya'ni o'tgan yillarda foydalanilgan tomchilatib sug'orish shilanglarini nima qilinadi degan savol oldimizda turgan edi. Bu masalaga ham yechim topildi. Joriy yilda viloyatlarda foydalanilgan shilanglarni qayta foydalanish, ya'ni utilizatsiya qilib, ikkilamchi xomashyo sifatida foydalanib, kelgusi yil uchun fermerga yana 30% arzon narxda shilang yetkazib berish tizimi yo'lga qo'yildi. Bugungi qaror bilan yanada suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha katta imkoniyatlar, ya'ni subsidiyalar berish mexanizmi kengaytirildi. Bunga nima turtki bo'ldi degan savol oldimizga keladi. Mana shu vaqtgacha fermer xo'jaliklarimizda tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilishga eng muammoli vaziyat, ya'ni ahamiyatlisi elektr energiya ta'minoti oldimizda muammo bo'lib turgan. Mazkur qaror bilan bundan keyin suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilishda 10 gektardan kam bo'lmagan maydonda muqobil energiyadan, ya'ni quyosh, shamol yordamida elektr energiya ishlab chiqarish qurilmalaridan foydalansa, ko'chma generatorlardan foydalansa, sarflangan xarajatni davlat tomonidan 50%, ya'ni 100 million so'mgacha miqdori subsidiya qilib beriladi. Qarorda belgilanuvchi subsidiya qarzlari hisob-kitob etilgan summaning 50%-i sistema yengizilgan yili, al qolgan 50%-i kelesi yili zuratlikning ortuvi ham uskunalarning isletiluviga qarab ajratiladi. Bizim fermer 2005 yildan boshlab açıldı. Mana shu kungacha paxta qalla yo'nalishi bo'yicha fermerman. Undan boshqa da mana bog'chiligimiz va boshqasi bor. 45 gektar paxtamız var, 60 gektar buğdayımız var. Su teje sistemasında 100% yerlerimiz lazerli planı kullanılıyor. Ötken yerlerimizde tamçılatış
suğaş işini cari akıldık mı 15 hektar akıldık zor yakşı netice verdi. Sudan tecem kaçırık oldu, züretem yakşı oldu. Yani bir yılga gelip 60 hektar buğdayımız var. Şu buğdayda 30 hektarını yağmurlat okulduk. Yani bundan yine netice kütüye yapışı 70-80, 90 sindire geçe netice kütüye kütüptürpüs. Bir yılga buğdaylarımız yakşı, suğarış sisteması, kerek suğunu içesen, normalde suğarasan, belirge su belen diye pes gitmeydi, belki öldü de buldurdu. Ауыл қожалығының үлкен потенциалы тарауда дидленгенде зұрат һәм өнім жетістіру ұмканиятын жарататығын жаңаша ұсулардан пайдалануға мүмкіншіліктің жаратылуы нәтижелі басқыш уазипасын өтейді. Мәлім болғандай, осы жылдың 2 февраль күні президентіміздің басшылығында шығындылар менен ісілеу системасы һәм экологиялық жағдайды жақсылау, жасыл мақан, лума мілі жойбарын әмелге асыру бағдарындағы әхметті уазипалар бойынша видеоселектор мәжілісі өткерілді. Оның шеңберінде 1 марттан республикамызда жасыл жылылық лума мілі ілажы басланып, һәр бір аймақтың ықылымына сай кем су талап ететін нәрлерді таңлап, оларды жетістіру үшін нәлханаларды көбейту, халыққа кемінде 10 миллион дана мейуелі һәм сай ямалы терек нәрлерін бейпіл тарқатуы белгіленді. Мемлекетіміз басшысының алға қойған бұл басламасы көп мүлетлі халқымыз әріпнен көтерінкі рухта күтіп алынбақты. Бұл бағдарда елімізде жұмыс алып барып атырған мүлі мәдени орайлардың уәкілдерді өзілерінің мүнәсібетлерін білдірмекте. Егер Өзбекстанда экологияны жақсылайман десе, әр жылы әр бір қожалық екеуден, әр бір шөлкем бесеуден терек ексін. Қайсы шөлкен болуына қарамастан. Президент осы жылдың 2 февраль күні өткерген видеоселектор мәжілісінде міне осылайша атап өтер екен, жасыл мақан ұлыма мілі жойбарын әмелге асыру бағдарында бірқатар уазипаларды белгілеп берді. Һәм халқымыз тарапынан бұл ұнамлы қарсы алынып, бүгінгі күнде бұл игілікті іске бәрше ғалаба атсалыспақта. Міне жақында ғана болып өткерген февраль айындағы видеоселекторда мемлекет басшымыз бірқанша мәселелерді айтып өтті, мәселелерді қойды. Sonun içinde bastamayı etip götürdü. Sonun içinde müne ekologiyalık jağdaydı, jaqsılau, qalalarımızda taza ustau, kelişek, bolaşaq urpaqqa jaqsı tärbiye beru, sonunmen birge ekologiyalık tärbiye beru. Memleket başımız osı ata-babalarımızdan kele jatqan özü dästürlerdi fakt etip aytıp ketti. Sonun içinde müne birdi kessen, onu ek degen sözlerdi aytıp сол балда жастарды тәрбиелеу мәселесінде үлкен әтібар берді. Енді оны біз естіп, жүді жақсы қарсы алдық, себебі өткен жылдан бастап жасыл мекен дәстүрі болған болса, енді өздеріңізді білесіздер, жасыл мекен дәстүрін аз уақыттың ішінде әмелге асыру өте қиын. Соның үшін міне өмірдің өзі алып келді. Осы кешегі селектордан бастап, міне 1 марттан бастап жасыл жылдық дәстүріне өткеруді мәселе етіп қойып отыр. Біз әлбетте бұны қолдап қуаттаймыз, себебі әр бір шаңырақ болсын, осы республикамызда жасаушы халықтар болсын, осы өзіміздің жасаған жерімізді таза ұстауымыз керек. Тазалығын сақтап, оларды шығындылардан сақтасақ, экологиялық тәріптеріне тұбар берсек, мен өйдеймін жақсы болады деген еттемін. Тазалығы, Қаралпастан жылпасы қазақ ұлттық мәдени орталығы белсенділерімен бізге міне достық үйінің жанында бізге ажыратылған жерді де міне осы президентіміздің бастамасын қолдап қуаттаған халда осы міне теректерді отырғызып, өзіміздің үлесімізді қосып жатырмыз. Тек қана бұл шаралармен біз тоқтап қалмаймыз, болашақта да өзімізге қолымыздан келгенше осы бастаманы қолдап қуаттап белгілі жерлерді сонымен бірге жастарды тәрбиелеуді келешек болашақ ұрпақты тәрбиелеуді өз үлесімізді қосамыз деген ниеттеміз. Не, хармаңыз терек егу ләжіне қатынасып сол аймақта абадаластырып жатыр екенсіз де, енді қандай тереклер әз көбірек отырғызылып жатыр, нәрлер? Ассаламу алейкум. Ең бірінші сол халқыма. Бүгін үлкен тәдбір болып жатырды. Біздің достық үйдің қасында 2021 жылы 2 ноябрь күні жасыл мақан акциясы басталды. Бұл бүткіл Қарақалпақстан бойынша біз терек егіп бастадық. Осы елімізге, шараятымызға, ықылымға жағымды теректерді ектік. Суға шыдамлы теректерді ектік. Енді болса жасыл жылдық акциясы басталып жатырды. Сол слайдта көрсетілген сол әрбір инсан өзінің мекемесінің алдында, істеп жатқан жерде, өзінің үйінде,
her bir yolun boylarında terikler yigimiz gerek. Bunun nesi de körsetilgen normativi 14 milyon Karalpastan'da 14 milyon terik yigimiz gerek. Sol ılajda bize 1 Mart günü baslandık. Sonra mine körüp atısınlar hazır. Sol dekoratif terikler de kıvası yolka mine. Sonra migo teriklerimizde mine ne alma sosun almor teriklerin yektik ama içinde yegip atırıp biz. Bu yegip koymayımız. Sebebi bunu suvaru gerek, onu kelişekke ülkeytip birimiz gerek bu. Belsene halkımda şakırıp kalamın, belsene katnasıp 14 milyon emes, 15 milyon terikti yegeyik. So elimiz ülken, yerimiz köp, so elimizge şıdamdı, ıqılımga şıdamdı teriklerdi yegü bärin şakırıp kalamın. 125 milyon dana. Бұл еліміз бойлап бұл бәхірдің өзінде егілуі нәзерде тұтылған терек нәлері. Демек, көзленген реже анық. Мақсет болса, ана табиатымызды, әтрапымызды, экологиямызды жақсылау. Бұл іс бәріміздің де қолымыздан келетұғын іс. Тек әрекет болса болғаны. Жаңа күн, жаңа жыл басы, Наурыз. Халқымыз күткен айы. Өткен жылдары пандемия жағдайына байланысты халқымыз бұл байрамды тек қана шаңырақтарында белгілеп өткен еді. Биылғы жылы жақсы ниетлер әмелге асып, халқымыз амандықта, ауызбіршілікте шығыс халықтары жаңа жыл басы, Наурыз айын қарсы алмақта. Байрам салтанатларын дәстүрлерден болып басталған Шымбай районы халқының қуанышы хабаршымыздың репортажында. Мұрубеттің нұрын құйып жалларға, жүрек шәкіл десіп, қуантып елді, жарық сәуле беріп атар таңлар да, жарықлық Наурыздың байрамы келді. Хақиқатында да Наурыз тек қана халқымыз сүйген байрам болып қалмастан, инсанларды жақсылыққа, ауызбіршілікке, мехір мұрубетке, қайырлы істерге бастаушы айям болып табылады. Биылғы байрам салтанатлары әйемгі бес қаланың біріне есапланған Шымбай районының мақам ауыл қаралар жылларында басланып кетті. Сондай байрам ләзілері көкші қала мақам қаралар жылында болып өтті. Қара үйлер тігіліп, байрамға сай безелген кең майдан, аймақ тұрғылары, жасыл көн һәм жас кішілерменен толы болды. Өткерілген әләж атадан балаға, әулеттен әулетке өтіп кеткен халқымыздың милли үйрезгішлік бұйымлары һәм тағамлар көргізбелеріменен басланды. Келген меймандар оларды тамашалап, милли тағамлардан дәм татысты. Байрам салтанатында сөз алғандар барлық қатысушыларды Наурыз айямы мен қызығын құттықтап, оның халқымыздың өтмеші, бүгінгі күні һәм келешегінде тұтқан орны һәм ахмет ақында кең түрде сөз етті. Бұдан соң байрам ләжілері аймақтың талантты жастары тарапынан даярланған концерт бағдарламасы милли спорт ойындары менен дәвам етті. Сондай байрам салтанатлары райондағы таза жол ауыл қаралар жиынында да болып өтті. Бүгінгі күнде бұл аймақта 654 қожалықта 4000-ға шамалас халық тыныш тату күн кешірмекте. Соныңмен бірге биылғы жылы бұл ауыл қаралар жиынының ауыр аймақ қатарына кіртіліп, коммуналдық қызмет көрсету тараулары, жолдар, социалдық мекемелерде құрылыс амалдау, абадаластыру жұмыстарының алып барылуы жиын халқына үлкен қуаныш бағышламақта. Тикарынан шаруашылыққа қанегілескен ауыл қаралар жиынында қазіргі уақытта 30 фермер қожалықтары болып, олар басылану алдында тұрған егіс істеріне таярлық жұмыстарын алып бармақта. Бүгін таза жол ауыл қаралар жиыны аймағында да Наурыз байрамы өтіп жатыпты. Сол мүнәсәбетпенен бүткіл халқымызды, елімізді осы байраммен шын жүрегімнен құттықтаймын. Жыл ұдайына дарияда сулар тасқын болып, ел халқымыздың ырысқы несібесі мол болып, Хәммеде осындай байрамлар дәвам ете беруіне тілектестік білдіріп қаламыз. Байрам салтанатында сөз алғандар барлық қатысушыларды Наурыз айямы мен қызығын құттықтап, биылғы жыл диқандарымыз үшін қолайлы, суымыздың мол болуына тілектерін білдірді. Бұдан соң жиналғандар назарына Арайлық мәдениет бөлімі, 8-ші саллы балалар көркем өнер музыка мектебі, аймақтың талантты жастары тарапынан даярланған әдеби саз сөйбетлі концерт бағдарламасы нәметілді. Онда халқымыздың милли қос қам аяқ ойылары, үрбәдет һәм салт дәстүрлеріміз шеберлікпенен атқарылды. Әсіресе байрам тамашаларынан орын алған халқымыздың милли спорт ойындарынан есепланған алақ, палуалар белесуі,
қораз орыстыру, арқан тартысу сияқты тамашалар Наурыз байрамының елі де қызықлы һәм мазмұнлы өтуін тәмелледі. Аймақларда өткерліп атқан бұндай Наурыз тамашалары халқымыздың миллилігін, онда жәмленген ең жоғары инсаниялық фазилетлерді келешек әулетке үлгі-насихаттауда оға да ахметлі. Пайтақтымыздағы Имамишан Мухаммед жемаатлік мешітінде Өзбекстан мұсылмандар басқармасы һәм де дін істері бойынша комитеті менен біргелікте сіз бізге керексіз сүрені тикарында өткерілген ілажды республикамыздағы майыплығы болған инсанларға қайырхомлық ілажлары өткерілді. İnsanlarga mehir inam etu, olarga şadlık bağışlau, insaniylıktıñ ulı körinisi. Äsiresе keuli yarım kaste insanlardıñ dertine dawa bolıp, keulin abat etu kayırlı isilerdiñ ulısı. Mine usunday süren tikarında pütkül Özbekistan boylap, siz bizge kereksiz atamasında kayırhomlıq ilajlardıñ biri Nöks kalasındağı Imamişan Muhammed jamaatlik meşitinde de ötkerildi. Оған есту һәм сөйлеу қабілетінде нұқсаны бар болған 200-ге жақын инсанлар қатынасты. Онда тикарынан ислам діні тәлиматы хақында хадис һәм аятлар келтіріліп, түсініктер берілді. Сондай-ақ миссионерліктен сергек болың атамасында баянатлар жасалды. Ләждің негізгі мақсаты міне осындай imkaniyat şekillengen insanlarga қолымыздан келгенше жәрдем берулік. Міне осы ләжді шөлкемлестірулікте Qalpaqstan Respublikası Ministerler Kengesi hem de Özbekistan Müslümanları Başkarması tarafından kanigeler geldi. Elbette tedbir juda bir paydalı hem kütörünkü ruhta ötkizildi. İlaj devamında misyonerlik hareketinin tesirine tüsken ayrım insanlar özlerinin katillerini tüsünüp mukaddes bolgan İslam dinimizge qaytıp kirgenligi hem de usul nerseden juda ülken bir payda alganlığın özleri aytıp ötpekte. Özbekistan Müslümanları Başkarması Vakf Fayriye Cemaat Fondunun negizgi maksatı mine usunday insanlarga, yani so mütej bolgan yaki so söylöw, yistu kabiliyeti şekillengen insanlarga imkaniyat derecesinde jardim berulik. Sebebi dinimizdin maksadı hem mine usu. Peygamberimiz Aleyhisselam hadislerinde de Allah Tebaraka Teala Kur'an-ı Kerim'de de mine usunday jaqsılıq jolunda insanlar bir-birine jardim berulikke şaqıradı. Qala berse Peygamber Aleyhisselam aytadı, qaysı bir adam özinin biradarının mütejligi jolunda bolatuğun bolsa Allah Tebaraka Teala o insanın mütejligi jolunda boladı dep aytılınadı. Elbette usunday hayırlı savaplı islerde yeli de devam ettirip imkaniyatımız derecesinde halkımızda kolumuzdan kelgençe dinimizde taza halında jetkizulikke hareket etemiz. Bundan soň mayıplygy bolgan buharalarga Özbekistan musulmanlary başgarmasy, Waqıf Hayırkomlyk jemaatlik fondy hem Qaraqalpaqstan musulmanlary qaýzyaty tarapynyň azga ugatlyk önümleri tarqatyldy. Quwançlymyz. Mana nede rahmet, so hemmeňizge başlaryňyzga şölkemlestirip bizge jardam bergeniňizge hemmeňizi hormetleýmin. Keyingi jağında hemmesini xabardar alıp, usunday ilajlar tez-tez bolup durun kalimen. Rahmet köp köp. Bir kese şay üstünde devam ettirilgen ilaj katnasuvçılar üçin esti kalarlık mağlumatlarga tolı boldı. Осы жылдың 22 февраль күні мүддетлі әскери қызметке нәубеттегі шақыру уақытындағы президент қарары қабыл етілген еді. Оған бола шақырылу мүддетін кешіктіру һәм шақырылудан азат ету құқығына ие болмаған шақыру жасындағы Өзбекстан бұқаралары осы күндерде март-апрель айларында болды мүддетлі әскери қызметке қабылданып атыр. Әскер боламын дейді. Көпшілік балалардан үлкейсең кім болмақшысың деп сұрағанда, өздерін отан қызметіне арнаған құралы күштер қызметіндегілердің саулатына жарасқан киімі, күш қайраты, мәртлік, дәу жүректілік сәулеленген келбеті олардың міне осындай хәуесін келтірген болса тәжірибе емес. Құралы күштер қызметіне атланған бұл жастарда осындай өздерінің арзу ниетлеріне дәстепкі қадемін тасылап отырған жастар. Пайтақтымыздағы қорғаныс істері басқармасында мүддетлі әскери қызметке шақырылған нәубеттегі бір топ жастарды шығарып салу салтанаты болды. Оған республика үкіметі ағзалары менен Архабатс әскери округі қорғаныс істері басқармасы офицерлері, әскери нұранилер менен жастардың ата-аналары, жақындары қатынасты. Армия ер жігіттерге тұрмыс мектебі. Бүгін соңында айту керек, бұл жігіттер ушун жасыл шырақлар менен жақтыландырылған коридор, анығырақ айтқанда ымкайатлар жолы вазипасында өтемекте. Бұл ғана емес, жастарымызды әскери қызметке талпындырған негіз олардың рухындағы ана отанға деген сүйіспеншілік, арнамыз екенлігі айтылып, жастарға үлкен сенім білдірілді әлажда.
Vatan aldındağı azamatlıq minnetin orılau her bir yer jigittin vazipası. Mine paytaqtımızdan bir topar jigitler askeri hizmetke jol almaqta. Askeri hizmetke qabılanğanımdan qoğanşılman. Özüm maqtan şezimin tüytürpman. Енді кішкене балалардан сұрағанымызда, үлкейгенде кім боласаң десе, әскер боламын деп айтады да көпшілігі. Сіз де сөйтіп айтқан ба едіңіз? А, балалық уақыттан сол сұрауға қызығушылық бар болған, сол қызығып, сол келешекте сондай тарауда істеуді армандай еткенбіз, арту еткенбіз. Енді әскери қызметтен кейінгі өміріңді қалай өзің режелестіріп қойсаң? Тағалсе, әскери қызметті орнап болғаннан кейін, әлі болса, сол алдын мақсат қойғанман. Ustaroda jumis silib xizmet etu. Qoğanışlıman atanamnın həm prezidentimnın vatanımın aldında özümün xizmet etu burşumdu. Çünki öyle atqaruğa bir ne qadim taslamaqdaman. Atanama həm de men ustazlarıma usu dərəcə yetkərib, usu kamalğa kelib, usu formanı kiyu üçün bir öz ülesin qosqanına rahmetler aytıp qalaman. Перзентін қамалға келтірер екен, әрқайсы ата-ана оның кәміл инсан, ел жұрт кәріне жарайтұғын перзент болуын ниет етеді. Кімдір көзінің ақ қарасы, ыдыралды перзентін, кенже баласын, я Зибагүл апа сияқты ақылығын өзгеше толғаныста үлкен үмітлер менен армия қатарына атландырмақта. Ата-аналарға бір ең қуанышты күндердің бірі себебім перзентлерімізді елімізге қызмет етуге, отанды қорғауға таярлау үшін жіберіп атырмыз. Соның үшін бұларға келешекте Құдайым бір жақсы отанға қызмет ететұғын сенімді ата-ананың еліміздің сенімін ақылайтұғын перзент болып жетісігіне тілектеспіз. Менің ақылығым Тұрдыбаев Икрам әскери қызметке бастан со кішкене уақытынан бастап отанды сүюге, елін сүюге, һәм денсаулығы беккен болуға барлық спорттың түрлеріне қатынасып барды. Осыған келешекте һәме уақытта жетсемен деп сол өзінің тілегі бойынша ата-анасы, біздер аталары соған тілектес болып қолдап-қуатлап бардық. Сондай-ақ, осы күні Қарақалпақстан Республикасы бойынша Милли гвардия басқармасында бір жыл дауымында мүддетлі әскери қызметін өтеген жастар құралы күшлер резервіне босатылды. Салтанатлы ләжді қатынасқалар соңғы уақытта еліміз бойлап оруларда, тарауларда болып атырған өзгерістерге баға беріп, еліміздің мемлекеттік суверенитетін, аймақтық бірлігін, халқымыздың тынышлығын һәм абадандығын қорғау жолында қалыптасқан милли армиямыздың потенциалын бір жыл дауымында әскери білім һәм тактикаға ие болған міне осы жастар салында айтып өтіп мақтан жетті. Сондай-ақ әскери қызметті өтеу барысында айрықша білімі, мінез құлқы менен теңдестеріне һәр тірепліме үлгі болған әскерлерге ұсыныс-нама және олардың ата-аналарына жолданған міннеттаршылық хаттары тапсырылды. Күннің екінші жарымында болса, құралы күштерге шақырылған және мүддетлі әскери қызметтен резервке босатылған жастар Нөкіс теміржол вокзалынан жөнеп кетті. Тұтынушы, яғни бұл сіз һәм біз. Өзбекстанда 35 миллионнан астам халық болса, олардың һәр бірі тұтынушы дегені. 15 март халықаралық тұтынушылардың құқықтарын қорғау күні. Демек, бүгін һәр біріміз үшін әһметлі күн. Сәнем Нәсібетмен хабаршымыз репортаж дайырлады. Күнделікті тұрмыста һәр біріміз тұтынушыға айланамыз. Хош замаласларымыз тұтынушы сыпатында өздерінің құқықтарын біле ме? Қазір бұл сұрауға жауап іздейміз. Тұтынушы сыпатында құқығыңызды білесіз бе сіз? Әлбетте білемін. Қандай Masalan, olayotganimizda yaroqlilik muddatiga qarab olish. Agar yaroqlilik muddati o'tib ketgan bo'lsa, qaytarib berish huquqiga egamiz. Almashtirib beruvni qalemese qanday yo'l tutasiz? Tegishli joylarga xabar beramiz. Tutunishi deganimiz, misolga bizlar bir bazardan yoki magazindan zat olib qolgan vaqtimizda zatlarimizning sapasiga, jan nesiga qarauimiz kerak. Agar aptekdan dori olsak, сол уақытларында срокларына, несіне ценасына, егер ол үстіне қосып тұрған болса, біздер тұтынушы болып барып құқықтарымызды талап етсек болады. Көріп куәсі болғаныңыздай, көпшіліктен бұл сұрауға қанағаттандырарлы жауап алу мүмкіншілігі болмады. Бірақ һәр күні сауда сілейміз, қызметлерден пайдаланамыз, құласы тұтынушы сыпатында іс тұтамыз. Ал бұл жолда нызам менен бекемлеп қойылған құқықтарымызды біле бермейміз.
Bütkül dünyada puharalarda tutunuşu sıfatında öz hukukun bilüge bağdarla uşun 15 Mart senesi tutunuşlardın hukukların korgau kunu sıfatında keng belgilenip kelinedi. Al mamleketimizde bolsa, bul sene 1996 yıl 26 aprel, yani Özbekistan Respublikası tutunuşlar hukukların korgau hakkındağı nızam kabul etilgen seneden basılıp belgilenedi. Sene münasebetiminen Karakalpakistan Respublikası Monopoliyaga karşı güresu komitetinin tutunuşlar hukukların korgau basqarmasında bolıp, Karau hizmetkerleri menen söyleşti. Tutunuşu sıfatında özünün hukukun bilüü üçin tarau hizmetkerleri menen turaktuu türde үгүт-насихат жумуштары, амели стажлар алып барылуу керек. Бул багдарда кандай жумуштар иштелип атат? Комитетибиз тарапынан, кызматкерлер тарапынан сол жогору окуу орундарында, улма билим берүү мектептеринде семинарлар өткөрүлдү. Семинарларда бул жаштарыбыздын тутунуучулук билимдерин ашыруу, ямаса ondan başka sauda ya da başka da hizmet kursu tarafında özlerinin hukuklarını bilu üçün sol finansal sauatkarlığın asırudan sol ibarat bolgan sol seminarlar ötkerdik. Sonun menen birge Özbekistan Respublikası Monopoliya karşı күрөшүү комитетинин комитет жанындагы тутунуучулар укугун коргоо агенттиги тарапынан Özbekistan Respublikası боюнча финансал сауаткандык боюнча таңдоо өткөрүлдү. Таңдоого Özbekistan Respublikasındağı 770'ten aslan okuşlar katnastı. Bu katnasuşlar tıkkeli sol ulma bilim berim mektepliğinin 9-11 klas okuşlar katnasıp bundan birinci baskıştan sol Karalpaksan Respublikasından 3 okuşumuz jeñipaz boldı. Hem sol ikinci baskışka ötüp ikinci baskışta sol Özbekistan Respublikasında барлык окуучулар арасында 3-чү сыйлыклуу орунду Бозотау району 13-чү санлы мектептин 11-чү класс окуучусу Жумабаева Азиза кызыбыз 3-чү орунду ээледи. Ошол жерде бир суроо туулады. Айрым адамдар сауда силеген уктагана мен тутунушуман деп ойлойт. Улума тутунушу маанисин кеңирээк түшүндүрүп берсеңиз. Эң алды менен тутунушу деген маанисти айтып өтсөк, Өзбекстан Республикасынын тутунуучулардын укугун коргоо хакындагы мыйзамдын birinci statiyasında tutunuşu degen mänisti berip ötken. Yani tutunuşu payda alu maksatında bolmagan sauda yaki hizmet körsetuuge buyurtpa beruvchi fizikalık şahs. Yani puhara esaplanadı. Endi bul tarauda tek gana sauda emes. Hakikaten sauda da ondan başka mine hizmet körsetuu. Mesela bank kreditin alatuğun bolsa da, yaki başka hizmetler türünen paydalanatın bolsa da, сондай-ак мына азыр турмуштук немизде коммуналдык төлөмдөр болсун, коммуналдык кызметтерден пайдаланат. Ток, газ, суу пайдаланып аткан пухаралар хаммеси бул тутунуш эсепланады. Эгерде маселен усу тарауларда кандай да бир укуклар бузулса пухаралардын силер менен калай байланыш орнотууга болот? Албетте биздердин сенимдүү телефонларыбыз бар. Эгер пухаралар өздөрүбүзгө келип мурожаат кылса да болот жазба түрдө. Яки биздердин сенимдүү телефонубуз 61 код менен 222 3011 сенимдүү телефонубуз бар. Яки сол Өзбекстан Республикасы Монополияга каршы күрөшүү комитети жанындагы тутунуучулар укугун коргоо агенттигинин 1159 сенимдүү телефонлары бар. Сондан башка бул биздердин комитетибиз konsomer.uz сайтларыбыз аркылуу да мурожаат этсе да болот. Демек, тутунушу сыпатында һәр беребезден хукларыбызды билү, билмесек үйрөнү талап ителеди. Хукун билген инсан гана сапалы өнүм алады. Көрсөтүлүп аткан хизмет түрлөрүнөн де өзүнө абзалын таңдай алады. Азыр гана редакциябызга хабар айы менен байланышлуу жетип келген маалымат менен таансың. Ошол жылдын 17-20 март күндөрү республикабыз аймагына Ирандан жылы һәм ыгал, Волга бою аймакларынан суук аба массалары кирип келүү күтүлмөктө. 17-18 март күндөрү республикабыз аймагында самалдын тезлиги күчөйүп, секундуна 15-20 метрге чейин жетет. 19-20 март күндөрү абанын температурасы түнкү убактылары 2-6 градус суук, үстүрт тегизлиги һәм де арка аймакларда 7-10 градуска чейин төмөнлөө күтүлмөктө. 16 март күнгө хабар айкындагы маалымат бүгүнкү багдарламабызга жумак жасайды. Жана жаңы хабарлар менен көрүшкөнчө сау, саламат болуңуз.
Qaraqalpaqstan hava rayın baqlaw orayının bizge bergen ma'lumotuna qaraganda 16 mart kuni respublikamız aymağında hava alığat bultlu bolup, ayrım yerlerde jaun ham qar jawu kutiledi. Bazı bir orınlarga duman tüsedi. Samaldın bağıtı batıstan sekundına 7-12 metr tezliginde esedi. Ayrım orınlarda samaldın tezligi küşeyip, sekundına 17-22 metrge jetedi. Üstürt tekisliginde havanın temperaturası tüngü vaqtları 5 gradus atrafında soğuk, kündüz 1 gradus soğuktan 4 gradus atrafında jılı bolu kutiledi. Moynak Qoңырат ham Bozatau rayonlarında tünge 3 gradus soğuktan 2 gradus atrafında jılı, kündüzgi vaqtları 5 gradus atrafında jılı boladı. Qanlıköl Şomanay Kojeli rayonlarında havanın temperaturası tünge 2 gradus soğuktan 3 gradus atrafında jılı, kündüzgi vaqtları 1-6 gradus jılı boladı. Tahitas, Kigeli ham Nöks rayonlarında havanın temperaturası tünde 2 gradus soğuktan 3 gradus atrafında jılı, kündüzgi vaqtları 1-6 gradus jılı. Tahtakopır, Karaözek, Şımbay rayonlarında tünde 3 gradus soğuktan 2 gradus atrafında jılı, kündüzgi vaqtları 5 gradus atrafında jılı bolada. Amudariya, Biruni, Elkala ham Törtkül rayonlarında havanın temperaturası tünde 5 gradus atrafında jılı, kündüzgi vaqtları 2-7 gradus jılı bolada. Nöks qalasında havanın temperaturası tüngü vaqtları 2 gradus atrafında jılı, kündüz 3-5 gradus jılı болу күтіледі.